Selamatsızlar mı, kıymetli studentler. Bugün biz Kazakistan'ın yeni zamandaki tarihi pani boyunca ders sabahlarını odan eri jalgastıramız. Ders takırıbı Bükey Xandığı kuruluğu erekşelikleri men biylik jüyesi karalatın meseleler. Bükey Xandığı jäne onu baskaru jüyesinde erekşelikler. Келеси Жангыр хан кезеңи және оның басқару кезіндегі өзгерістер. Келеси жаңа әкімшілік территориялық құрылымдар. Дәріс мақсаты жалпы ішкі орданың Бөкей хандығының құрылу себептері, хандардың жүргізген ішкі сыртқы саясаты, реформалар жөнінде жан-жақты қарастыру болып табылады. Әдебиеттер Барамысынша, 5 томды Қазақстан тарихының 3-ші томы, Қазақстанның жаңа және қазіргі замандағы тарихы бойынша оқулық, сондай-ақ интернет ресурстарында көрсетілген әдебиеттер болып табылады. Жалпы Бөкей хандығы Еділ мен Жайықтың аралығында орналасқан солтүстікте Самар губерниясы, шығыста Орал облысы, оңтүстікте Каспий теңізі, батыс жағында Астрахан губерниясының Царьев, Ернатаев және Краснояр уездері Мен шектесті, жер көлемі 92.144.5 шаршы шақырым болды. 19-шы ғасырдың аяғында Астрахан меже бөлімі бойынша жер көлемі 77.624 шаршы шақырым болғандығы жөнінде мәлімет бар. Жалпы қазақтардың Жайықтың оң жағалауына өтуіне, оң бетіне өтуіне қандай себептер болды деген сұрақ туындайды. Біріншіден, шекара шебіне таяу аймақтарда отырған қазақтар мал жайынан қатты тапшылық көреді. Патша үкіметі олардың жер жөніндегі өтініштеріне құлақ аспайды. Бұның өзі орыс отаршылдығына қарсы жағадан көтерілістер тудыра бастайды. Қазақтардың Қытайға қарай көшіп кету ықтималдығы пайда болады. Екіншіден, қазақтар өздерінің бұрынғы атақонысына қайтып баруға тырысады. Ал ол қоныстар ресеймен шекаралық шептің ішкі жағында қалып қойған болатын. Оны өздеріңіз білесіздер, өткен сабақтарда қарастырдық. 1771 жылы Еділ қалмақтарының елеулі үлкен тобы Шыңжаңға көшіп кеткеннен кейін Еділ мен Жайық аралығында босақталған жерлер болды. Үшіншіден, Сырым Датұлы бастаған көтеріліс күшпен басып жаншылған соң, оған қатысушыларға сұлтандар мен ханның тарапынан қатты қысым көрсетіліп, қуғын сүргін жиілеп кетті. Төртіншіден, Пугачев пен Датұлы бастаған көтерілістер аяусыз басып жаншылғаннан кейін патша үкіметі Бұрындан белгілі бөліп алда билей бер деген империялық пиғыл принципі бойынша бір тұтас күші жүзді әлсіретуге тырысып бақты. Әбілқайыр ханның ұрпақтары болып табылатын бірнеше топтың арасында тартталасын шиеленістіре түсті. 1801 жылы Нұралы ханның екінші ұлы Бөкей сұлтан орыс патшасына бос жатқан Еділ мен Жайық өзендері аралығындағы атамекеніне көшіп қонысарға рұқсат сұраған өтініш жолдайды. Ресей императоры Павел Бөкей сұлтанның өтінішін қабыл алып, 1801 жылы наурыздың 11-де өзінің жарлығын шығарады. Онда Қырғыз Қайсақ кіші ордасының хан кеңесінің төрағасы Бөкей сұлтан Нұралы хан ұлын өзі қалаған жеріне көшіп жүруіне рұқсат етемін және менің рахым етуімнің белгісі ретінде қара лента мен бойында тағатын өз суретім бар алтын медаль тағайындайым деген хабарлама жібереді. Бұл
şındığına gelgende osu Kos Özen aralığına Bükey Sultan'ın sözcüğünde jaylanuğunda berilgen ruhsat dep sürüge bolat. Sol jıldın küzünde Bükey Sultan özünde karası 5000 tütün aulu men Jayıktın ışkı betine köşüp konustanadı. Tarihta ışkı kazak nemese Bükey ortası atalgan ülkenin ırgesi osılayşa kalanat. 1806 жылы мамырда 19-19-да патшалық үкіметтің арнайы жарлығымен хандықтың территориялық көлемі 6500 мың десятина болып бөлінеді. Жарлықта былай деп көрсетіледі. Бүкей Сұлтаны қол астында қазақтарға үлкен және кіші өзендердің Боғда тауларына дейін, одан Шапшаштарқылы, Дударский немесе Терептеу батағаларына және теңізге дейін көшуге рұқсат беріледі. Енді жалпы Бүкей Сұлтанмен бірге көшіп барған ұры тайпалардың кестесі көрсетіліп отыр. Бұнда әрбір ұры тайпалардың қанша түтін, қанша жаннан тұрғандығы көрсетілген. Осы кестемен танысып, бұл процестің қандай бақта, қандай қаншалықты көлемде жүргендігін байқауға болады. 1808 жылы шілденің 17-сінде Бүкей хандығы Астрахан әскери губернаторының және Орынбор шекара комиссияның құзырына бағынышты болып бекітіледі. 1812 жылы Александр бірінші патшаның арнайы жарлығымен Бүкей Сұлтан ішкі қазақ ордасының ханы болып тағайындалады. Бүкейді қазақтан ат киізге көтеріп хан сайлайды. Ол процесс Орал қаласының маңында Тоғайда өтеді. Кейін ол жер хан Тоғайы деп аталады. Бүкей Сұлтанның көшуі еліміздің ішкі орда тарихының Еділ жайықты қайтару тарихының бетбұрысты кезеңі деуімізге болады. Бұл мәселе орыс кеңестік тарихтамада бүгінгі тәуелсіздік даму барысымызда да жан жақты талқыға түсті. Түрліше қорытулар, түйіндер жасалды. Қазақтардың Бүкеймен бірге көшуін елдегі алауыздықпен байланыстырған Мейер, Терентьевтердің еңбектері бар. Немесе патша үкіметінің отарлау саясатын алға тартып, олардың жолында жасалған қадам екендігі жөнінде айтқан Шахматов, Зиманов, Қасымбаевтардың еңбектерінде пікірлер бар. Сонда ішкі сыртқы саяси жағдайды есепке алып, Ресейдің геосаяси қадамдарының жүзеге асырылуы мен заң жүзінде асқандығын Ерофеев сынды ғалымдар пікірлер келтіреді. Міне бұл пікірлерден белгілі дәрежеде осы саясатқа немесе Бүкей ханның Қос Өзен аралығына көшіп баруына байланысты отандық тарихтамада түрлі тұжырымдар, пікірлер болғандығын байқаймыз. Енді бұл арада жалпы Бүкей хандығының іс-әрекеті қандай бағыттарда жүрді? Ол жөнінде не айтуға болады? Жалпы Бүкей Сұлтан ішкі орда шекарасын нақтылауға ұмтылып, 1803, 1806, 1808 жылдары Орал әскери кеңесінен бастап, Орынбор генерал-губернаторы және бірінші Александр патшаға өтініш жолдайды. Алғашында Еділ жайық аралығын қазақтар емін-еркін жайлағанмен, біртінде олардың қонысы Орал қазақ әскерлері, князь Юсупов, граф Безбородка секілді отарлаушы патша үкіметі қолшоқпарларының тарапынан шектеле бастайды. Мұрағат құжаттарында жайылым үшін таластың ашық тонауға ұласып отырғандығын, ал бұл мәселелерді шешуде Бүкей ханға негізінен күш түскендігін байқаймыз. Мысалы, хан 1814 жылы 21 ақпан күні Астрахан губернаторына жолдаған хатында князь Юсуповтың қарамағындағы қазақ орыстардың қазақ ауылдарынан көптеген жылқыларды қуып алып кеткендігін көрсеткен және осы жылқыларды қайтаруды талап еткен.
мәселелер келтіріледі. Бүкіл сұлтан тұсында бүкіл қазақтар көршілес халықтармен сауда жүргізген. Мәселе 1803 жылы 1990-да Краснояр төменгі сотының Астрахан азаматтық губернаторы Князь Тенішевке жолдаған хатында бүкіл қазақтары мен қоңырау татарлары арасында сауда саттықтың едәуір дам үлгергендігін жазады. Осы жылдың 28-28 қарашасында ауылдық заседатель Машин Матиевке Хамутов, Сейітов ауылдарында ұйымдастырылған жәрмеңкелерді қадағалау, Бүкіл сұлтанның қарамағында қазақтардың қоңырау татарларымен арадағы сауда мәселесін реттеу тапсырылған. Бүкіл сұлтан астық пен өзге де қажет өнім түрлерін Астрахан қаласынан сатып алып отырған. 1813 жылғы Бүкіл ханның Астрахан губернаторы Андреевскийге бүкіл қазақтар үшін ұн және басқа да тауарларды сатып алу ісінде қолдау көрсету туралы жазған өтініш хатын білеміз. Онда осы іске губернатордан қолдау көрсетуі жөнінде өтініштер білдірілген. Жалпы Бүкіл Нұралыұлы халық мүддесін ұлт болашағын бірінші орынға қойды. Мұрағат қорларында сақталған орыс чиновниктерінің ішкі орда ханына қатысты көзқарасы бұл пікірімізді дәлелдей түседі. Сөйтіп отарлаушылардың сенімін Бүкіл ақтамады. Сондықтан Ресей сыртқы министрлігінің Азия департаменті, Орынбор әскери генерал-губернаторы, Орынбор шекаралық комиссиясы және Астрахан генерал-губернаторы, Орал қазақ қалбақ кордон басшылары тарапынан Бүкіл қызметіне қатаң бақылау жасалды деген мысалға мәліметтерді байқаймыз. Бұдан белгілі бір дәрежеде Бүкіл ханның бірыңғай Ресей патшалығының саясатын жүргізуші емес, керісінше өз халқы үшін қалтқысыз еңбек еткендігін көреміз. 1815 жылдың 21 мамырында Бүкіл хан қайтыс болады. Тақ мұрагері Жәңгір жас болғандықтан хан тағына регент есебінде уақытша сұлтан Шығай Нұралыұлы отырады. 1823 жылы Жәңгір Бүкіұлы хан тағының мұрагері болып танылып, 24 жылдың маусымының 22-сінде хан тоғайында ақ киізге көтеріліп хан сайланады. Ендігі кезекте Жәңгір ханның биыл құрған уақыты келеді. Оның да өзіндік жолдары, өзіндік ерекшеліктері болды. Бүкіл хандығының тарихында Жәңгір ханның билік еткен кезеңі анағұрлым елеулі із қалдырды. Жәңгір ең алдымен қазақтарға ыңғайлы әрі тиімді тұрмыстың үлгісі етіп 1827 жылы Нарын құмының жас құс деген жеріне хан сарайын салдырады. Жәңгірден үлгі алған би сұлтандар кейін қарапайым халық үй тұрғызып, хан ставкасы саяси экономикалық маңызға ие орталыққа айналады. 1845 жылы тамыздың 11-де Бүкіл ордасының саяси мәдени экономикалық жағынан дамуына жол бастап, бұл өлкенің басқару ісіне көптеген өзгерістер енгізген ұлы реформатор, қазақ даласының ұлы жаңартушы хан Жәңгір Бүкіл қайтыс болады. Хан Жәңгір дүние салғаннан кейін хан тағы Жәңгірдің баласына Сайып Керейге көшеді. Кейін 1847 жылдары Сайып Керей қайтыс болғаннан кейін жалпы Бүкіл хандығында немесе ішкі ортада хандық билік жойылады. Енді осы кезеңде Жәңгір кезеңіндегі жалпы елдің құрылысы, экономикасы, мәдениеті даму бағыттары қандай болды? Саяси құрылысында қандай ерекшеліктер болды? Енді хан басқарды. Жәңгір хан кезінде хан билігі абсолюттікке жақын болды. Дегенмен 1828 жылдары
хан жанында 12 биден тұратын кеңес ұйымдастырылады. Бірінші шақырылымында осы кеңестің кеңесте болған билер Шеркештен Мұпат Айдаболлы, Ноғай Қазақтан Шомбал Ниязұлы, Байбақтыдан Қонаш Сапақұлы, Масқардан Шора Кедейұлы, Беріштен Бәтке Құдайбергенұлы, тағысын тағылар. Экономикасында ерекшеліктер. Бүкіл хандығы Ресей үшін мал, ет, жүрмен жабдықтаушы болды. Хандықта ақша тауар қатынасының дамуы қоғамның әлеуметтік экономикалық құрылымының өзгеруіне, ұрылық қоғамдық шаруашылықтың қалдықтарын жоюға ықпал етті. Жәңгір хан бүкіл ортасындағы мал басының санын көбейтіп қана қоймай, оның тұқымын асылдандыруға, әсіресе жылқы малына үлкен мән береді. Хан ставкасында Ресейдің Орск, Элиста қалаларында ат көрмелері өткізіліп, ат жарыстары ұйымдастырылып тұрған. 1840 жылы Жәңгірдің шақыртуымен ордаға ветеринар Алдек оқ келеді. Осында қазақ жеріндегі тұңғыш ветеринарлық бөлім ашылып, алғаш мал ауруларында қарсы екпе тәжірибе зерттеу жұмыстары қолға алынады. Сол сияқты 1841 жылдары хан ставкасы мен Черняев қаласының аралығында почта телеграф байланыс орнатылады. Мәдениет пен қоғамдық мәселелерде қандай өзгерістер болған екен? Немесе ерекшеліктер болған екен. 1822 жылы Жәңгір өз үйінің бір бөлмесіне әлеуметтік династиялық құнды заттарды, ат әбзелдерін, жауынгер қару-жарағын жинастырып, қару-жарақ палатасын ұйымдастырады. Бұл қазақ жерінде ашылған тұңғыш музей болып табылады. 1841 жылы 1990-ның 6-шы жұлдызында, 6-шы Нарын құмында Қазақстан тарихында ең тұңғыш қазақша орысша білім беретін мектеп ашылады. Бұл мектептен есімі елге танылған талай тұлғалар білім алып шығады. Солардың бірі қазақтан шыққан ғалым этнограф Мұхамедсалық Бабажанов. Оның қазақтар жөніндегі зерттеулері, тарихи мұралары туралы басылымдары жоғары бағаланып, 1862 жылы орыс жағрапиялық қоғамының күміс медалімен марапатталады. Жәңгір мектебінен білім бастауын алған жүзден астам ғалым зерттеушілер, Асан Тайбаров сынды 20-дан астам академиктер шыққан. 1844 жылы қазақ жастарын Ресейдің жоғары оқу орындарында оқу үшін вакансиялық орындар алынады. Осы уақытта көшпелі және жартылай көшпелі қазақ халқына қызмет ететін дәріхана және емдеу орны, өте сирек кездесетін экспонаттары бар қару-жарақ музейі ашылады. Бүкіл хандығынан шыққан көрнекті композиторлар Құрманғазы мен Дәулеткерей Қазақстанның мәдениеті мен қоғамдық ойын тарихында орасан зор атқарғандығы белгілі. Кезінде Жәңгірдің өзі де Қазан университетінің кітапханасында араб, парсы, түркі тілдерінде жазылған маңызды қолжазбаларды сыйға тартады. Оны ағартушылықты таратуға деген еңбегін құрметтеп 1844 жылы университеттің ғылыми кеңесі Жәңгірді Қазан университетінің құрметті мүшесі етіп сайлайды. Жәңгір орыс басылымдарын, газет журналдар, әртүрлі кітаптар алдырып, бай кітапхана қорын жасақтайды. Оның үйіндегі жеке кітапханасында Северный Кёла, Отечественные записки, Современник басылымдары, Шинкелді архитектура 19-го столетия, Гогольдің Мертвые души кітаптары болған. Хан Жәңгір бүкіл ордасына келген ғалым зерттеушілерді ерекше құрметпен қабыл алған. Осы өңірде болған Карелин сияқты ғалымдар хан үйінің қонақ жайлығына ризашылықтарын естелік зерттеулерінде жазып көрсетеді. Олардан басқа бүкіл ордасында 100-ден астам орыс және шетел зерттеушілері болған. 1842 жылы Жәңгірдің өтінішімен белгілі картограф, орыс географиялық қоғам мүшесі Ханников бүкіл ордасының территориялық картасын жасайды. Сол кездегі хандықтың құрамына қазіргі Батыс Қазақстан облысының Жәнібек, Қазталовка, Жанғала, Орда аудандары, Атырау облысы Махамбет, Құрманғазы аудандары, көршілес Ресейдің Волгоград облысы, Палласовка ауданының, Астрахан облысы Құмөзек, Володар, Қарабай,
ve odanların bir bölükleri yengen. Әлеуметтік саласындағы ерекшеліктерге тоқталатын болсақ, Бөкей хандығы хан құрылуының алғашқы жылдарынан бастап шырайлы тәуір жайылымды жерлерді хан өз туыстары мен хан сарайындағы ақсүйектерге бөліп берді. Өйткені Бөкейдің ішкі ордалы хандары тақты ұзақ ұстап отыра алмайтындықтарын түсінді. Жәңгір қол астындағы халқының денсаулығына да үлкен көңіл бөліп отырған 1825 жылы Жәнібек деген қазақты шешекке қарсы екі жұмысын жүргізуді үйрену үшін оқуға жібереді. 1826 жылдан бастап ордада шешек ауруына қарсы екі жұмыстары жүргізіледі. 1832 жылы Жәңгір ханның шақыртуымен хан ставкасына дәрігер Сергачев келеді. Кейін 1839 жылы тұңғыш дәріхана ашылады. Осы кезеңдерде ордада Евларов, Пупурев, және тағы басқа дәрігерлер қызмет атқарады. 1852 жылы ордада одалдық керуетті қоғамдық аурухана ашылады. Бұл аурухана күні бүгінге дейін сақталып, халыққа қалтқысыз қызмет етіп келеді. 1832 жылы хан Жәңгір халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру, сауда-саттық саласын дамытып, жолға қою мақсатында жәрмеңке ұйымдастырады. Жәрмеңке көктем және күз айларында өткізіліп, оған Ресейдің Саратов, Мәскеу, Нижний Новгород, тағы басқа губернияларынан саудагерлер келген. 1846 жылы көктемгі жәрмеңкеге 3883 адам қатысса, 1851 жылғы тауар айналымы 1,5 миллион күміс ақша құраған. Жәңгір Бөкейлі қазақтардың өз дінін жоғалтпай сақтап қалу үшін 1835 жылы өз үйінің ауласына ерекше архитектуралық үлгімен мешіт салдырады. Ел ішінде оны хан мешіт деп атаған. Енді жалпы Жәңгір ханның хандық құрған кезеңі өзінің жеке тұлға ретінде Қазақстан тарихында алатын өзіндік орны бар. Әрине, бұл тұлғаның басында, оның қызметінің айналасында, кеңес кезеңде, тәуелсіздік кезеңдерінде түрлі тұжырымдар пікірлер болғандығы жасырын емес. Дегенмен белгілі бір дәрежеде Жәңгір ханның қазақ тарихында немесе қазақ хандығының дамуында өзіндік бір орны бар, ерекше тұлға болғандығы айқын. Бүгінгі дәріс сабағы аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.